Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Рахмет келгендеріңізге. Мен өте ризамын. Ниеттеріңізге рахмет. Уақыт тауып келгендеріңізге рахмет. Біріншіден, кітаптың презентациясы бұл екінші кітап екенін жақсы білесіздер. Бірінші кітаптың атауы көптеген елді біраз дүрліктірді. Екінші кітаптың аты әйел. Оның үстіне неге қызыл әріп? Қызыл әріп десе, қызыл түс десе, адамның көз алдына бірінші елестейтін дүние не? Шыны керек ол қызыл алма, қан, революция. Былайша айтқанда, қызыл ол дақты білдіреді. Бір қандай да дақтың түсі. Осы қызыл түсті таңдау барысында, мен осы жерде бұл кісінің есімінде атай кеткім келіп отыр, бұл кітапқа жалпы атсалысқан. Осы обложканың бастан аяқ ойлап тапқан, жазған, жасаған Аслан есімі, жасы не бәрі 20-ның ожақ бұжағында, бірақ та бойында сондай талант бар, креатив бар, ерекшелік бар. Мен осындай үшін жаныма көп жағдайда жастарды жинайын. Өзім 40-қа келдім, бірақ та қасымда 20 жасарлар жұмыс жасайды. Маған ұнайды ол, маған ыңғайлы. Осы уақытқа дейін 10 мыңға жоқ сұхбат алдым. Соның ішінде бәрі бар. Бірақ осы тақырыпты көтеруіме ол жиған тәжірибе, көрген көз, оның барлығы кінәлі. Көріп отырсыздар ма? Ал мен оны бөліспесем, мен өзімді іштей жеп қояр едім. Мен іштей өзім өртеніп өлер едім. Айтқым келіп отырғаны, мен оны жеткізгім келді, болды. Неге кейбір әйелдерге күйеулер қолдарын көтере алады, ал кейбір әйелдерге қарап тұрса, қол түгіл даусыңды көтере алмайсың? Микрофонды кімге берейін? Апа, берейінші сізге микрофонды. Неге ұратынын білмеймін ғой, ол бір-бірін сүйіп қосылмайтын шығар. Сүйіп қосылған адам еш уақыт тұрмайды, оның жамандығын көрмейді. Мен кешірім сұраймын, кішкене қалжың сұрақ болар. Осындағы тұрған еркек кіндікті ер азамат оқырмандарыңызға не дейсіз жалпы? Осы кітаптан ер азаматтар бірдеңе ала ма? Қайда ер азаматтар? Олар тығылып қала ма сөйтсе? Болады. Кел, түс, кел. Жүрегі жұтқан біреу болды ғой. Сәлем. Айды. Акчон медет па? Медет, жақын кел, жақын тұр, я. Істемей тұр ма? Істемей тұр, қаттырақ сөйле. Ақтөбе қаласынан бұлар. Жақынырақ сөйле. Сіз айттыңыз ғой, неге ер адамдар келді, қандайсы, не алады деп. Не мысалы келген себебім, мен анам мен әжем бар. Олар өздері Ақтөбе қаласында тұрады. Олар осы жақта болса, сізге обязательно келетін. Мен сол үшін, олар бұрында сіздің кітабыңызды алған, шыққан кезде, екінші кітабыңыз дегенде. Ол сол кітапты Ақтөбеден салып жіберген. Мен өзіммен бірге алып келіп, жаңа ғана сіздің кітабыңызды да сатып алдым. Сіздің қолтаңбаңызды алып, қайтып анама салып жіберу. Сол үшін сізге айтайын. Мына жақта көбісі бар, ер адамдар ойлайды мысалы, әйелі несі, анау мынау неге келеді, не істейді деп. Жақын сөзі жерге. Көбісі сөйтіп ойлайсыздар ғой, неге келеді, не істейді деп. Біреу деген ана үшін істейді. Біреу деген өзі әйел адам түсіну үшін оқиды ол кітапты. Қарап тұрсаңыздар, мысалы жаңа сұрақ қой, неге әйел адам ұрады дейді ер адам. Оны айтайын, ер адам әйел адам дұрса, знаешь, ер адам әйел адамнан қорыққан себебі. Сол үшін қол көтереді ол. Айсы қорықпаса, бір ғана сөзбен тыныш десе, әйел адам тыныш отыра алады. Оны өзім анама әкем қол көтермеген, бір сөзбен ғана анам тек әкем тыңдап өткен өмір бойы. Содан тәрбие алсаңыздар, әке шешеден. Ешқашан да ондай нәрсе болмайды, ажырасу деген де әңгіме болмас еді бұл өмірде. Соны мән беріп кетейікші өмірде. Рахмет. Сіз вне очереда автограф сессияда. Міне, сіздің сұрағыңыз енді қалжың араласқан дейді, түкте қалжың жоқ, көрдіңіз бе, қандай жауап алдыңыз? Я, қандай жауап алдыңыз? Рахмет, рахмет, көңіліңе рахмет, осылай, дұғай сәлем, суретке түс бүгін мен, жарай ма? Массагетке байланыс айтайын содан кейін, я? Массагет еліміздегі қазақ тілді порталдардың көш басында тұрған сайт. Массагетте көптеген жастар отырады. Өзімде бір кездері сол массагетте блог жүргізгем. Енді массагетте осы үш-ақ күннің ішінде конкурс жарияланды, 10 сұрақ қойылды, 10 сұрақтың
барлығына дұрыс жауап берген үш адам бар, ал қалғандары кейбіреу 8 сұраққа, кейбіреу 7 сұраққа солай жауап берген. Массагет сайтына кірсеңіздер, сұрақты да жауабында таба аласыздар, таныса аласыздар. Мен сол кісілердің есімін атағым келіп отыр, ол кісілер осы жерде деді, иә бүгін? Қандай қуанышты жағдай. Мырзабай Айдана. Айдана келе ғой. Камал Ағерке. Шенгелбай Мәдина. Алған әсері өте тамаша, өте қуанып тұрмын. Шыны керек, ұнамын деп ойлаған жоқпын. Барлығы досымнан кенеттен болған жағдай болды. Әрине өте ерекше сезімдемін, қуаныштымын. Және де осы инстаграм желісіне салып қойдым жеңуім туралы. Соған туысқандарым бәрі де қуанышты болып жатыр. Бұндай сұрақ жауапқа келгенде мен үнемі жеңіп қала беретінмін. Алғашқы жеңісім болды. Өзімнің атымды жаңағы жеңімпаздардың қатарында әсіресе бірінші тұрғанымды көргенімде мен таңғалып қалдым. Шынымды айтсам, шынымен мен жеңдім ба деп. Рахмет.